Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер. 2010 жылдары Nissan компаниясы автокөлік нарығына Nissan Juke моделін енгізді. Nissan Juke бұл шағын толық жетекті кроссовер ретінде таныстырылды. Алайда сұранысқа соншалықты ие болғаны Nissan компаниясының бәсекелестері, соның ішінде General Motors компаниясы нарыққа 2012 жылы Париж автосалонында таныстырып, 2013 жылдан бастап Chevrolet Tracker'ді енгізді. 레왕 그 고찬엔 도대 라왕 그 제로라 가나 다니 퍼야 펄 랑가 남힌 오마딘 털삼나 펄 랑가 지토마 말라딘 털삼나 펄 Chevrolet Tracker моторы үш нұсқада шығарылған. Біріншісі ол 1.4 турбомотор, шамамен 136 ат күші бар. Екіншісі ол 1.6, 115 ат күші бар. Және 1.8, онда шамамен 140 ат күші бар. Және екі қораппен, біріншісі 5 сатылы механика және 6 сатылы автомат. Бүгінгі біздің автокөлік шолуымыздағы Chevrolet Tracker 2013 жылы Қазақстанда шығарылған ең максималды комплектациясы 1.8 мотормен және 6 сатылы автомат. Толық жетекті. Chevrolet Tracker'дің 2013 жылдағы дизайны сол кездегі заманауи дизайн болып келеді. Алдыңғы жағында массивті радиатор торы және Chevrolet эмблемасы агрессивтік түр береді бұл көлікке. Ал арт жағын қарайтын болсақ, өте ықшам. Кроссовердің іші кем болғанымен жүк салғыш багажник өте тар. Мұнда шамамен 350 литрдей болады. Chevrolet Tracker шағын қалалы кроссовер болғанымен іші өте кең. Қазір жүргізуші орнына отырамын. Ал енді орындықты жылжытпай артына отырып көрейік. Үстінде орын бар, мына жерде орын бар. Екі үлкен адам артына отыра алады. Chevrolet Tracker шағын кроссовер үшін негізгі бәсекелестер келесідей болады. Бұл көліктер де сол кезеңде танымал болған кроссоверлер. Біріншісі ол Ford EcoSport, шағын, үнемді, қалаға лайықталған. Tracker сияқты алдыңғы және толық жетек нұсқаларымен шықты. Әсіресе дамушы нарықтарда Бразилия, Үндістан тағы басқада кең таралған. Екіншісі, жаңа айтып өткенде Nissan Juke, ол ерекше дизайнмен танымал болды. Қуатты турбо қозғалтқышы бар. Trackerге қарағанда спорттық сипатқа ие. Үшіншісі, бәрімізге мәлім Renault Duster. Duster қарапайым, қолжетімді әрі жолдан тыс жүруге бейім. Қазақстанда және TMD елдерінде өте танымал. Трекерге тікелей бәсекелес, бірақ бағасы жағынан арзанды болды. Және де айтып өтуге керек, Mitsubishi компаниясы шағын және толық жетекті кроссовер ретінде Mitsubishi ASX-ті нарыққа енгізді. Ол айырмашылығы Mitsubishi ASX және Nissan Juke, олардың қозғалтқыштары шағын үнемді болғанымен, қораптары олардың порядғы болып келеді. Chevrolet Tracker'дің салоны өте эргономикасы жағынан жақсы жасалынған. Алайда сапасы өте арзан пластиктен жасалынған. Орындықтары былғары, сапасы жақсы. Артықшылықтары жоғары отыру позициясы жүргізушіге жақсы көріну мүмкіндігін береді. Салон кең, алдыңғы қатарда орындықтар жайлы, артқы орындықтар 60-40 үлгісінде бүктеледі. Бұл жүк салғыш көлемін арттыруға мүмкіндік береді. Ал кемшіліктеріне келетін болсақ, ішкі әрлеу материалдары қатты пластиктен жасалған, шулы оқшаулы деңгейі орташа, жоғары жылдамдықта жел мен жол шығуын естуге болады. Chevrolet Tracker'дің басты бәсекелестері ол әрине Nissan Juke, бірақ бүгінгі күні 2025 жылы Chevrolet Tracker Қазақстан нарығында орта бағасы шамамен 5 миллион 300 құрайды. Ал Nissan Juke қарайтын болсақ, олар шамамен 6 миллионға барады. Және де бәсекелесі Renault Duster
Renault Duster'дың бағасы жағынан сәл төмендеу, алайда Renault Duster'дың дизайны ол екінің біріне ұнай бермейді. Және де Mitsubishi ASX, Mitsubishi AXX сол жылы шыққан, толық жетекті. Алайда қорабы оның вариатор болып келеді. Ал General Motors'ның автокөліктері негізінде сервис қызметтері бүкіл жерде дамыған жақсы. Кез келген қосалқы бөлшектерін табуға болады. Және Еуропа нарығында General Motors Chevrolet Tracker базасында, бұл General Motors'ның Gamma 2 деген базасы, Opel Mokka автомобилін шығарылған. Бұл автокөлік техникалық сипаттамасы бойынша дәлме-дәл болып келеді, бір базаға шыққаннан кейін. Бүгінгі біздің Chevrolet Tracker'ге жасаған автошоуымыз осындай болды. Егер де сұрақтарыңыз болса, осы видеоның астында пікірлеріңізді білдіре кетіңіздер. Лайк басуға ұмытпаңыздар. Біздің Instagram және Telegram парақшаларымызға тіркеліп, келесі жолы қандай көлікті сүргілеріңізге соны жаза кетулеріңізді сұраймын. Келесі кездескенше күн жақсы. 조미진 초안이 탈때 채소가 옴살라디나 다닌 펄야 다닌 펄야 펄让个亲戚本正当的头上那펄让个既让你我马的头上那펄 펄 펄야 마포나마치 차지레 마포나레 와라지레 마포나마치 차지레 마포나레 와라지레 마포나마치 차지레 마포나레 와라지레